Бастауыш бірлестігінің жетістіктері. Білімнің бастауы Бастауыш буын үшін табысты әрі мазмұнды жыл болды. Бастауыш сынып оқушылары білім мен тәрбие саласында алғашқы ірі жетістіктерін көрсетіп, шығармашылық және зияткерлік қабілеттерін жан-жақты дәлелдеді. Оқу жылы барысында оқушылар пәндік олимпиадаларда, зияткерлік сайыстарда, шығармашылық байқаулар мен спорттық жарыстарда белсенділік танытып, мектеп, аудандық, облыстық, республикалық деңгейінде жүлделі орындарға ие болды. Арнайы атап өту керек, жас оқушылардың оқу сауаттылығы, логикалық ойлауы, сахналық мәдениеті мен өнерге деген қызығушылығы айқын көрінді. Сонымен қатар, Бастауыш сынып мұғалімдері аудандық және облыстық олимпиадаларда жүлделі орындарға ие болып, кәсіби шеберліктерін дәлелдеді. Бұл жетістіктердің негізінде мұғалімдердің тынымсыз еңбегі, жаңашыл әдіс-тәсілдерді тиімді қолдануы және оқушылардың жеке қабілеттерін ашуға ерекше көңіл бөлулері жатыр. Олар білім берумен қатар ұлттық құндылықтарды, жауапкершілік пен ынтымақтастықты бойға сіңіруді басты назарда ұстады. Ата-аналармен бірлесе жүргізілген жүйелі жұмыс оқу тәрбие үдерісінің нәтижелі болуына айтарлықтай үлес қосты. Үштаған ынтымақтастық мектеп, мұғалім және ата-ана арасындағы өзара түсіністік оқушылардың жан-жақты дамуына берік негіз қалады. Жас жеткіншектердің әрбір жетістігі болашаққа жасалған сенімді қадам. Бастауыш сыныптағы табысты білім мен тәрбие ел ертеңінің берік іргетасы. Алдағы уақытта әріптестерімізге сәттілік тілейміз, ал жетістіктеріміз көп болсын.